Бізде стереотип көп қой. Мәселен дейсіз бе? Біреуін ғана айтайын. Біз көп балалы ана десе, ауылды елестетеміз. Неге? Неге қалалықтар да балалы шағалылар санын көбейтіп жатқанын ескермейміз? Мәселен, бүгін біздің үйге көп балалы аналар келіп отыр, және қала тұрғындары. Армысыздар, бұл біздің үй. Сіздермен бірге Әсел Акбарова. Төрт бала болған жерде бесеу де алтау да сие береді. Көп балалы ананы тек көп балалы ана ғана түсінеді. Міне қатынан шықты балам, бетіне қараймын да қалай сенсіз өмір сүрдім деймін. Қалада болсын, барлық балдарға қайнататын бір қазан. Көп балалы аналар тек қана бала өсірумен, тумен ғана шектеліп қана қоймай, бизнеспен де айналысатын аналар бар. Баламызға қарасаңыз, көтерсе. Қашпайсыз ғой. Әрине, оны қалай қашасың? Алғашқы қонағы бортсерік Бану Қарпықова Абдулхалықова. Сәлеметсіз ба, қош келдіңіз. Неше балаңыз бар сіздің? Менде алты бала. Санын айтпайды ғой, яшты да. Енді күміс алқа алып отырмыз. Күміс алқа алып отырсыз. Балаларыңызға қарауға қалай үлгеріп жүрсіз? Өзіңіз бортсеріксіз, сіз әуеде жүрсеңіз. Осында жерде жүрген сіздің күйеуіңіз қарай ма балашағаңызға? Жоқ. Қазір балаға қарап отырым ғой, бала әлі үшке дейін, үшке толған жоқ, декретный отпуск деймі, бізде сол балаға қарап отырым. Енді баламыз үшке толғаннан кейін, жұмысымыз онша қиын емес, бір рет ұшып барасың, ұшып келесің, содан кейін екі-үш күн үйде отырасың. Демаласыз, иә. Сол сіз ұшып жүргеніңізде біреу қарайласады ма балашаға? Әрине, көмектеседі, кейде. Кейде үй тәрбиешісін аламыз, бірақ негізі өзіміз қараймыз. Бала шағаңызға қарағанда қатар-қатар босандыңыз ғой дейді. Иә, аралары бір жарымнан. Бір жарымнан дейсіз аралары. Иә, бір жарым жастан. Қиын емес па қарауға? Сіздің жүйкеңіз қалай шыдап жүр? Енді өзіміз мақтанып жүреміз, үш бала шағамыз бар деп. Үш балам бар деп, біз мысалы соның өзінде де олардың кейбір еркелігіне шыдамай жатамыз. Аралары бір жарымнан теке боп өседі кішкене. Сол ең кішкентайымыз осы ғой, ерке. Үйде де осылай отырасыздар ғой. Иә, үйде де осылай болады. Әрине, балаларменен неше түрлі болады ғой олар. Бір-біріменен осылай. Кейде ұрсады, кейде төбелеседі, кейде осылай тып-тыныш болып отырады. Бану, өзіңіз тұрмысқа шыққан кезде сөйтіп жоспарладыңыз ба, көп балалы ана боламын деп? Жоқ, күйеуім де өзім де жоспарлаған жоқ, себебі біз негізі қалада өскенбіз. Әйтеуір бірінші бір қыз тудық, содан кейін енді Құдай бізге ұл берсе деп ойладық, содан кейін екінші баламыз қыз болып қайтадан туылып қалды, содан кейін енді ұл керек, иә, ұл болсын деп үшінші баламыз ұл тудық, содан кейін былай қарасақ ұлға тағы да бір ұл керек сияқты болып қалды. Неге? Иә, себебі екі қыз өз өзіменен ойнайды, а ұлымыз жалғыз болып қалған сияқты болып қалды, содан кейін енді Құдай енді бізге тағы да бір ұл берсе жақсы болар еді дедік. Содан кейін қарасақ екінші ұлымыз туды. Сонымен енді былай жүріп-жүріп жарайды, төрт бала болған жерде бесеу де алтау да сия береді. Сонменен дұрыс айтасыз. Сарапшыларымызды сөзге тартайық, иә. Осы қазір көбінесе мансап қуған әйелдер, қаладағы әйелдер көп балалы ана атанбайды деп біз сондай бір ой қалыптасқан, неліктен мінекей соның тер шығарып отырғы бұл әйелдер сол ой пікірдің? Шынымен де көп балаларына тек қана ауылдан шықпайды деп ойлаймын. Қалалықты жерде осы қазіргі заманда, қазіргі өмірімізде көп балалы аналар бар, оны білеміз, естейміз, көреміз, таныймыз деген сияқты. Көп балалы аналар тек қана бала өсірумен, тумен ғана шектеліп қана қоймай, бизнеспен де айналысатын аналар бар. Менің қасымда міне ұлданы деген ана отыр, он балалы ана болып отырғаны, енді өзім соншалықты бүгісіне ризашылығымды білдіргім келіп отыр. Бас ием деп отырмын, осы кісінің міне үлгісі, осы кісінің өмірі қалғандарымыздың жастарға да үлгі ретінде. Қасымызда міне Қыдырәліде отыр баламыз, оның да отбасын бүкіл Қазақстан таниды, иә, білеміз, өйткені мақтан етеміз, мақтан тұтамыз, өте тамаша деп ойлаймын. Сондықтан міне осы жерге де келіп отырған ата-аналар, көп балалы отбасыларды да қошеметтеп
кәдімгідей міне шынында да Қазақстанымызда қалалы жерде Астананың төрінде осындай көп балалы аналар көп тағы да болсын деп айтқым келетіні тағы. Рахмет. Ұлдана ханым, 10 баланың анасы. Қошемет деп қойыңыз. Өзіңіз іскер әйелсіз. Иә. Қалай үлгеріп жүрсіз? Құпиясын ашсаңыз. Бануды түсінесіз мінеке? Үйде де түзде де осы балашаға деген басыңа мініп кетеді. Иә. Сіз қалай үлгеріп жүрсіз бәріне? Алдым менен әр баланы өз Алла Тағалам несібесін береді дейді ғой. 10 бала, 10 бала дегеніммен 10 баланы өз ас сияқты біздің үйде. Сол мысалы осы қалаға келгенімізде мен 3 баламен келдім. Енді міне Аллаға шүкір 10 балалы болып жұмысымды да істеп отырмыз. Үйге, балдарға да көңіл бөлуге барлығына уақыт табамыз. Айтады ғой, әйел кісі де қыр жаны болады деп. Сол сияқты барлығын үлгеруге болады. Қалада тұрып, қалада болсын, көмектесетін адам да бар шығар. Барлық балдарға қайнататыныңыз бір қазан. Сондықтан қала, ауыл олған қарап отырмаймыз. Үлкеніңіз нешеде? Үлкенім 22-де, 23-ке. Бұл көмекшіңіз ғой сіздің. Иә, үлкендерім көмекші. Мына үлкендерін жақсылап тәрбиелесеңіз, кішілеріңізді өздері алып кетеді. Олар бізге көмекші. Бір-біріне қарайды. Бір-біріне қарайды, бір-біріне көмекші. Кішкентайыңыз нешесіз? Кішкентайым 9 айлық. 9 айлық. Иә. Енді сіз көп балалы анасыз, сіздің жаныңызда отырған Қыдырәлі ағамыз көп балалы әке. Қыдырәлі аға, көп балалы әке болу қалай? Тамаша, жалпы бұл кісіге өте қызға қараймын, өйткені 10 бала деген ол жаңа сіз өте бір керемет тамаша айттыңыз, 4 бала сыйға жерге 6 бала да сыяды ғой деген сияқты. Шынымен де қайнататынымыз бір қазан. Әр баланың несібесін бір Алла өзі белгілеп, өзі беретіні рас. Біздікі тек дұрыс тәрбиелеп, дұрыс дамуына күш салып, ол баланы жасақтау негізі ата-ана ретінде. Шынымен де шүкірлеп бұлардың көбейгені ол үйдің ішінің берекесін арттырып, жалпы адамның білмеймін көңіл күйін, өмірге ұмтылсын, тағы да басқа стимул беретін дүниелерді өте көбейтетін және ертеңгі бақытыңды молайтатын, ертеңгі негізгі бақытқа бөлейтін осы балалардың өскені. Баланың көп болғаны тамаша нәрсе деп есептеймін өз басым. Көбейген сайын жүрегің толыға береді, көбейген сайын өмір сүру қабілетің көбейеді деген сияқты көп нәрсе байланысты жалпы баламен. Бірақ бұрындары көп балалы аналар көбінесе ауылда болушы еді ғой. 10-15 құрсақ көтеретін апаларымыз біздің ауылда ондай сирек кездесетін. Бірақ қазіргі міне біздің бүгінгі күнде көріп отырмыз. Ол не деген сөз? Ғой ол. Иә, сонда біздің жағдайымыздың жақсарғаны ғой. Әрине. Жағдайымыз ғана емес, рухани кеңгенімізде қазір қарап отырсаңыз, жалпы телерадио каналдарда қазақ контенттерінің көтерілуі, олардың көбеюі, барлығы деген біздің бір жақсы жағдайға келуіміз Аллаға шүкір. Енді басқа әңгіме, бұл балаларды қалай тәрбиелейміз. Өйткені балалардың дүниеге келуі Алла береді, біз аламыз, одан кейін оларды тәрбиелеуіміз керек қой. Неше түрлі методика, ілімдер бар, мысалға Монтессори, мысалға Роберт Куасакидің жазған кітабы бар, үштен кейін кеш дейді. Үшке толмай бала, біз деген бүкіл беретінімізді беріп, санасын, миын, рухани дүниесінің бәрін толтырып, өзіміздің тілімізбен, бесік жырымызбен, ертегілерімізбен толтырып тастауымыз қажет екен әлемдік психологтардың айтуынша. Сол қаншалықты атқарылып жатыр бізде. Бала көп болған әрине жақсы, бірақ ол балаларды ертең шетінен тәрбиелеуіміз керек қой. Оларды жеткізіп, аянан тұрғызып, бақшаларымызда ол немен қамтамасыз етілген, жалпы бізде бар ма ол? Білімін беріп, иә, оқыту керек ол балаларды. Міндетті түрде, сондықтан да ел болам десең, бесіңді түзе. Мен оны айтып отырғаным, өзімізде ата-ананың қадірін дейді, балалы болғанда білерсің дейді. Қазір балаларымызға қарап отырамыз да, солар түнде біреу тыпыр етсе жүгіріп барамыз. Сол кезде әкем мен шешемді елестетем кәдімгідей. Содан барып түсінем, содан барып қадырлап күннен күнге балаларың өскен сайын ол кісілерге басыңды ие береді екенсің, ие береді екенсің. Сондықтан да баланың ең басты дүниесі ол тәрбиесі, санасын немен қалыптастыру. Санасын қазақша қалыптастыру және бесік жер ертегілерімен толықтыру ол біздің енді үлкен Алланың алдындағы парызымыз былайша айтқанда. Және өзінің тілімен қалыптасқан, өзінің бесік жермен өскен баланың
даму қабілеті, психологиялық қабілеті, интеллектуалдық қабілетінің бәрі бәленбай пайызға көп болады екен әшейін өсірген баладан. Соны біле тұрып, біз дегенін мысалға егін ексекте, тал өсірсекте, оған топырақ, жаңа қара топырақты құнарлы жерін дайындап, немесе тыңайтыспен толықтырып, соған шырпызымыз шығады ғой енді, одан жеміс алу үшін, солай емес пе? Бала да сонда ертеңгі бір-бір бәйтерек қой. Дұрыс айтасыз, Қадырел мырза. Тағы да сұрақ енді, бала шағаңыз шақалақ кезінде түнменен шырылдап шығатын кездері болады ғой, іші кеуіп, сол кезде сіз қарайласасыз ба, әлде сіздің шыдамыңыз жетпей ме? Мен қарайласам, тіптен шомылдырған кезде де қастарында қарап тұрып, бас кезінде тіптен ұят болды, апаларым көріңізде, байқап ұстасаңызшы деп, бір ұятқа қалғаным бар, бәріміз пендеміз ғой, жанымыз ашиды әрине, қараймыз ең бірінші. Тұңғышымыз дүниеге келгенде, декабрьде 18-де дүниеге келді мысалға, ораза кезінде дүниеге келді. Бірақ та жаңағы баламды алып шығу үшін, қарақат екеуін алып шығу үшін бармаймыз ба? Оның алдында түнде жаңа грипп болмасын, микроб жұқпасын деп, 3-4 бөлменің бәрінің ішіне чеснокты бүйтіп кескенімде, тарелкеге салып бәрін әр бөлмеге қойып кеткен ғой. Келіп есік тастағанға кіру мүмкін емес, демалу мүмкін емес жалпы. Иә, сондай күлкіленді тұстарымыз бар өмір болғаннан кейін. Былай жалпы әрине баламызға қарасамыз, көтерсеміз. Қашпайсыз ғой әйтеуір. Әрине одан қалай қашасың. Жарайды, рахмет сізге. Бану ханым, сіз енді мен естуімше көп балалы аналардың ассоциациясын құрмақшысыздар. Иә. Иә, оның мақсаты не? Бірінші мақсатымыз әрине жағдайлары нашар көп балалы аналар қатары да өте көп. Көбінің сауаты да жоқ, немесе сауаты онша дамығымаған, оларға көмек көрсету керек психологиялық тұрғыдан, содан кейін заң тұрғысынан көмектесу керек. Содан кейін тағы да енді бір көп балалы аналар мәселесін көтеріп, кейбір жеңілдіктер жасаса мысалы, медицина саласында дегендей мысалы, енді 5-6 бала туып, содан кейін әйел әрине тістерінде жоғалтады, денсаулықтары да кішкене нашарлайды деген сондай бір нәрселер. Сол кішкене мұнай. Яғни жәрдемдесу дейміз. Иә, жәрдемдесу. Енді қазір белсенділік танытып, сол сіздің ассоциация құруға деген. Содан кейін көп балалы аналардың дәрежесін. Ниетінде отақтасқан әйелдер бар ма қазір? Әрине, көп бар. Содан кейін біз көп балалы аналардың дәрежесін көтеру керек. Сәттілік тілеймін сізге әрине жұмысыңызға. Мен шешілмеген көп сұрақтар бар. Иә, сұрақтар бар. Соларға кішкене не қосылып, соны мүмкін ол мәселелерді бұрын көтермеген, енді мемлекетіміз өте жас, көтеретін қазір сұрақтарды енді уақыт келген шығар деп ойлаймыз, енді соны кішкене дамыту керек. Рахмет, Бану, жұмысыңызға сәттілік тілеймін, алға бассын. Келесі бөлмеміздегі қонағымызды сөзге тартайық. Кеден саласының майоры, заң ғылымдарының докторы Анар Тойшыбекова және жолдасы Ерсін мырза. Қош келдіңіздер. Мінекей, сізде көп балалы ата-анасыздар, Бануды түсінетін шығарсыздар, бірақ сіз қызметте жүрген, мемлекеттік қызметте жүрген әйелсіз. Енді оңай емес, әрине, жұмыста, үйде, бала шағамен. Бірақ енді әйел азамат болып өмірге келгесі барлығына үлгеру керек. Бәріне үлгеру керек дегенге. Бүгінгі таңда енді ол. Тұңғыштарыңыз қыз екен. Тұңғышымыз болған, өмірден өтіп кетті үлкені. Одан кейін Айшам. Одан кейін Айша, одан кейін тағы қыз. Бану сияқты ұл керек деп туа бергенсіз ғой сіз сонда да. Енді ұл қыз дейтіні жоқ, енді Алланың берген ден сау бала болса дедік енді. Әрине үлкен отбасылы болған жақсы емес пе? Көп балалы. Дұрыс айтасыз. Базар дейді. Сол Алланың бергені. Осыларды аяқтандырып, оқытып, үлі боранды алып, аяғына тұрғызу ол әрі ата-ананың міндеті деп ойлаймын. Дұрыс айтасыз, Анар. Енді көп балалы ана дегенді жиі естіп тұрамыз, бірақ көп балалы әке деген сирек естіледі. Сондықтан бүгін сіз студиямызға жолдасыңызбен бірге келгеніңіз қандай жақсы болды. Ерсін мырзаны сөзге тартайық. Көп балалы әке болу қаншалықты сіз үшін? Көп балалы әке деген енді жақсы атақты білдіреді бұлай. Жақсы. Құдайға шүкір тауға. Енді Алланың берген балалары. Көмектесесіз ғой Анарға? Әрине енді.
Балалар анасына керек, папасына жақын. Біздің де. Қыздар жақын ба папасына? Қыздар жақын. Ұлыңыз ше? Ұлыңыз өзіңізге жақын? Енді ұл. Ерке болғаннан кейін, иә? Болғаннан кейін. Енді жаңа бәрін алып жүруге тура келеді деп отырсыз, бәріне үлгеру керек деп отырсыз. Сонда да сіз жұмыс істеуге де үлгеріп жүрсіз ғой. Иә, жұмыс. Сізге біреу көмектеседі ме? Әлде балабақшаға ғана барады ма? Көмекші ұстайсыздар ма? Анам көмектеседі. Анаңыз көмектеседі. Сіңілім бар. Сол енді тәрбие мәселесіне келетін болса, атасы бәріміз жабылып қараймыз. Жабылып қарайсыздар. Жалпы қандай тәрбие түрін ұстанасыздар? Енді тәрбие ұстанғанда әйтеуір адал бол дейміз, өтірік айтпа, ұрлық жасама, білімді болса дейміз. Дұрыс, рахмет. Қошемет деп қойыңыз. Ұлдана ханым, сізге де сұрақ, енді он баланың анасы ретінде әрқайсына көңіл бөлу, әрқайсымен сырласу, әңгімелесу, енді ол сіз үшін қаншалықты оңай немесе қиын ба? Уақытты қалай табасыз? Уақытты қазір айтып кеттім, мына үлкендеріңізді мына жақсылап тәрбиелеп, соларға мына жаңағы мына Қытырәлі ағамыз айтты ғой, баланы 3 жасқа дейін жеткізе білу керек деп. Ол рас, баланы 3 жасқа дейін осы мен, әкесі, жаңа бауырлары үлкен, олар мына кішкентай кезінен құлағына құйып, жақсы, біз кешігіп қалмауымыз керек қой тәрбиелеуден. Жақсы, өзі балаға керекті ақылды беріп тәрбиелейміз. Уақытты балалар біздің байлығымыз, болашақтағы біздің күш қайратымыз. Бұл қазір біздің күш қайратымыз бар кезінде балаларды табып, соларды өз орындарына қойып, өз тәрбиелеріне жақсы тығанақты қарасақ, ол келешекте алдымыздан қайтатын біздің күш қайратымыз. Мен өзім солай түсінемін. Сондықтан балалардың тәрбиесі біз үшін бірінші орында тұрады. Оған біз әрдайым уақытты аламыз. Дұрыс, рахмет. Қыдырәлі аға, енді баяғыда өзіміз де сөйтіп өстік. Сіз де сөйтіп өскен шығарсыз, ағаларыңыздың киімін киіп, ол киім ағасынан інісіне сөйтіп 10 жылдап бәріне ауып жүреді. Қазіргі балалар бір-бірінің киімдерін киеді ма? Негізі біз кидіруге және бір-біріне қамқор болуға үнемі соған жетелеп отырамыз. Мысалы біреуіне бір диманат бірдеңе алып келсе, екіншісіне бермеген баланың әдеті ғой. Сол кезде бөліп бер, құйып бер, сол кезде тұрғызып, құйғызып, бөліп бергізіп, бір көнбейді, екі көнбейді, оны үнемі қайталай берсең, бір күн соған өзі сенет келіседі де, жалпы бір-біріне байланыстырып өсіру, ол да бір мәселе баланы. Бір-біріне бауыр қылып, бір-бірін бауырмал болу, жанашыр болу, бір-бірін жақсы көру, жақсы ұмтылу бір-біріне деген сияқты дүниені қоса қатар алып жүрмесе болмайды. Өйткені мына өмірде көріп отырмыз, небір ағайынды адамдар не араласпайды, не сөйлеспейді, алла сақтасын. Сондықтан ертең мысалға алла осы келіп отырған балапандардың бәрінің қызығын, бақытын көрсетсін деп тілеймін барлық аналарға. Жалпы Қазақстан бойынша мысалға 10 бала өскенде оң жағыңызда 10 қарағай, бәйтерек болып тұрмайды ма мысалға? Сіз ертең саясында демалмайсыз ба деген сияқты нәрсені бүгінгі күннен ойлау керек. Сондықтан бізде әрине алладан көп бала тілейміз. Қарақаттың анасының өзі 16 бала келген дүниеге, соның 15-сі қарақат мысалға алып қарағанда. Сондықтан біздің үйде 10 шақты бала болған. Енді қазақтарда бұрын 10 бала деген ол кәдімгі жай қалыпты жағдай болатын. 16 бала деген енді ой, мынау жақсы екен дейтін дейші, сондай болатын. Алла бере берсін деп тілеймін. Көп болғаны ол ертеңгі үмітің, ертеңгі арманың, ертеңгі демалысың, ертеңгі бақытыңның бәрі ол бүгінгі осы балаларда. Сондықтан олар көп болса бақытың да көп болады, бір біріне тірек болады, бір бірін ертең жетелейді, бір біріне ақыл айтады деген сияқты серік болады ғой ең бастысы. Жалғыз адамға ешқашанда бақ келмейтін шығар, Құдай мені кешірсін және сақтасын. Өйткені жалғыздық ол Алла ғана жарасады. Біз көп болуымыз керек, мүміндерің көбейіңдер дейді мысалға. Біз көп болуымыз керек. Сондықтан бұрын банудан ау бала кезімізден танитынбыз. Сол кезде бір керемет жұмыстар атқарып жаңа сөйтіп жүретін. Бүгінгі таңда шүпірлеген, машалла, құлыншақтарың қызығын көр. Тамаша ғой, таңертең әсіресе оянғанда рахаттанасың, біреу мына жағыңда, біреу мына жағыңда. Ұйықтап қалмайсыз.
бәрі оятып алады өздері. Біреу басында, біреу белінде, біреу бетінде. Тамаша, Алла жауынан сүйдірсін. Енді ортамызда отырған әскер әйелдер ассоциациясынан Сәулет Қабиқызы сізге сұрақ енді. Үйдегі бесікті тербете отырып, әлемді әлемде неше түрлі іс атқарып жүрген әйелдер енді жаныңызда жүр ғой. Сол жайлы айтып берсеңіз. Енді біздің ассоциациямызда өте көп іскер әйелдер, өзі көп балалы ана болып отырып, үлкен мекемені де басқарып отыр. Сондай көп кісілер бар, ата-аналар. Мүмкін сол балалардың өзі соның іскерлігіне әсер ете ме, ықпал етеді ме? Мен айтайын дегенім, мен өзім әже болып отырып, қазір өзімнің іскерлікпен айналысқаннан кейін өзім немерелеріме кейде айтамын, мүмкін мен жаман әже шығармын деп айтамын. Өйткені біздің қалыптасқан көзқарасымыз әже үйде отыру керек, носки тоқып отыру керек, балаларға қарау керек деген сияқты ғой. Енді қазір біздің жұмысымыз кішкене өзгертеді. Баланы мектепке апарып келеміз, алып келеміз немерені. Басқа бір дамыту орталығына апарамыз, бейне апарамыз, ағылшын тіліне апарамыз. Сондай ата-әжелер қазір керек болып отыр мысалы. Біздің жұмысымыз әжелердің өзгертілді, кішкене басқаша, басқа жағынан да көрінді. Ал енді баланы және қосылам кімнің айтып отырғанына. Дұрыс, баланы басынан бастап тәрбиелеу, мән беру өте маңызды. Сондықтан біз көп ата-аналарды, аналарғана көп балалы демей, мына осындай отбасында мына інішекте келіп отыр бірге, Қыдырәлі де білеміз қалай бала шағасын міне айтып отырған. Сондай отбасында екі жақты да, ана да әке де бір біріне көмек беріп, бір біріне бір ауыздан мына кімді де өте тамаша көзбен қарап отырмын. Жұмыста магистр деп отыр, нені жұмыста істеп отырсыз, қанша балаңыз бар, сол сіздің жолдасыңыз көмектеспесе оның бәрі болмас еді, солай ғой. Сондықтан отбасы басынан өте көп үйдегі ауызбіршілікке байланысты. Ауызбіршілікке байланысты. Дұрыс айтасыз, рахмет. Үшінші бөлмемізге көшейік, рұқсат болса. Үшінші бөлмеміздегі неке Дина, жеке кәсіпкер, танысып қойыңыздар бала шағасымен. Дина ханым, сіздің кішкентайыңыз нешеде қазір? Кішкентайым жаңадан босанған, екі айлық үйде, қырқынан жаңа шыққан. Екі айлық дейсіз ғой? Мәссаған бауы берік болсын, үйде қалай тастап кеттіңіз? Нама кішкентайыңыз деп жүрсем, одан да кішкентай бар екен ғой. Үлкен қыз болып қалып десең шонда. Неге, іскер әйел, қалай үлгеріп жүрсіз бәріне? Жанұя болғаннан кейін қасымызда, қазір отбасымыз қасымызда жұмыс сапармен кеткен. Ол кісі дәрігер, сол жаңа кісілердің айтқанына қосылам, ауызбіршілік жанұяда болса, үйдегі бәрі орында, балалар да, үйде бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Енді мемлекеттік қызметте жүрген әйелдер енді осындай демалысқа шығады бала күтіміне байланысты. Енді сіз іскер болғаннан кейін өзіңізге сондай бір жеңілдік жасайсыз ба? Бір мен демалып алайын, осы балама күтім жасайын, қарайын деп. Осы екі баладан кейін жұмыс істедік, одан кейін басқа бөтен баланы көрсем де сілекей мағатын болды, бәріміздің қызығатын болдық баламыз. Үлкен қызымыз апасыныкі, ұлымыз атасының ұлы. Содан кейін Жәмиля болды, одан кейін Камиля, Камиладан кейін Амина деген кішкентай қызымыз бар. Сөйтіп жұмылып өсіріп жүрсіздер? Иә, бірге әрине жолдасым. Босанғаннан кейін енді қырқынан шығарасыздар ғой баланы, сосын бірден жұмысқа шығып кетесіз бе, әлде уақыт үйде отырасыз? Балаға, бала тәрбиеге, әрине баланы дүниеге алып келгеннен кейін тәрбиесіне, оның жақсы өсуіне өте үлкен береміз, мән береміз. Енді бұл сұрақты қойып отырған, өйткені көбінесе қазір жұмыс басты әйелдер босанады, босана салысымен бірден жұмысқа шығып кетеді. Жұмыс орнынан айырылып қалмас үшін, кейде енді өз үйде отырмағандықтан, мен бала күтіміне байланысты енді анасына беріп қояды.
Немесе күтуші жалдай? Жоқ, өзім қараймын балаларға. Екі жасқа дейін емізіп, өзіміз қарап, жолдасымын көмегі өте зор. Өзі дәрігер хирург болып маманы, жоғары дәрежелі. Өзім кәсібі де бар, жеке басқа да айналысатын. Сонымен балаларға жеке тәрбие, бізде мысалы үлкеніміз әпке дейді. Інісі әпке деп бірін-бірімен сіз деп сөйлейді. Сіз деп сөйлейді? Yeah. Мына қыз, ана қыз әпке дейді. Ал өзіңізге сіз деп сөйлей ма? Анашым дейді, әкешім дейді. Сіз деп сөйлейді? Сіз деп сөйлейді, сен деп сөйлемейді. Әкеміз отбасында, әкеміз бірінші келіп дастарханға отырып дәмін істемейінше ас тиілмейді. Сондай әкесі жоқ кезде, мені үлкен ұлым әкесінің орнында отырады. Дұрыс. Үйге кісі келген кезде әркімнің өзінің міндеті бар. Адам келген кезде шығып амандасу. Ол қалыпты нәрсе біздің жанұямызда. Келген адаммен амандасып, қолындағы затын алып, аяқ киім алып беру. Яғни әркім өз міндетін білет, бөліп те берді. Бөліп те бердіңіз міндеттерді. Ол уже қалыпты нәрсе. Үй шаруаларына байланысты айтып отырған мен. Әрқайсысы өз ісін білет. Жарайды. Ал тағы мынандай сұрақ туындап отыр. Сіз редакторларымызға бүйтіп айтыпсыз, бала шағамның болашағы үшін қалаға көшіп келдім деп. Қай жерден көшіп келдіңіздер? Осы өткен жылы августа көшіп келдік. Қай жерден? Алматыдан. Алматыдан. Алматыда қала ғой, яғни Астанаға көшіп келдіңіздер, жарайды. Сонда сіздің мақсатыңыз бір ерекше бір мектепке беру ма, әлде бір қосымша бір үйірмелерге жаздыру ма, болашағы үшін деген сізді ойыңызбен бөлсе? Болашағы дегенім Астана деген аты бірден болашаққа бір керемет балаларға елімізде болашақ гүлденіп, жанып, жас қала. Балаларға да қазіргі жас өспірімдерге оқиым десе, жұмыс істейім десе, көп жағдайлар жақсарылып жатыр. Соған қуана Астанаға көшіп келдік. Әкешіміздің атасы, апасын бәрін батасын алып. Енді өкінген жоқсыздар ғой? Ау. Өкінген жоқсыздар ғой көшкендеріңізге? Жоқ, әзірше Астана ұнайды, өте әдемі, кең қала. Балаларға мектепте ұнайды, балаларды, апайларды барлығы мақтайды. Айта көшуге. Енді еш қиындықсыз бала шағаңызды мектепке де, бала бақшаға да орналастыра алдыңыздар. Иә. Енді жақсы болды сіздік. Жаңа Бану ханым айтып өткендей, көп балалы аналардың қатарында енді жағдайлары нашар адамдар да бар, иә. Кейбірі тіпті осы жәрдемақы алу үшін, пәтер алу үшін бала табады екен. Сондайларға қатысты пікірлеріңізді естісек. Енді ондай жоққа шығармаймыз, ондай мәселе бар. Ондай үлгілер де бар. Кешегі күні телевизордан да, бар жерден, телеарнадан да көріп жатырмыз. Ол енді өкінішке орай бар енді сондай. Бірақ та жалпы жаңағын айтып кеттік қой, әр баланың өзінің несібесі бар дейді ғой, әр баланы. Сол бізді, мысалы, мені алаңдататын сондай отбасылар баланы туып алғаннан кейін үкіметтен ғана қол созып көмек сұрап отырған дұрыс емес деп ойлаймын. Мысалы, мына ұлдана қызым сияқты, мына кімдер сияқты қарап отырған, олар қарап отырса, олар түсінетін еді. Баланы үкіметке тумайды, өз үшін туады. Ертен ол бала өсет, жетет, әкешесін асырайды. Ертен оны ешқайда тастамай, кәдімгі кәрілікте де бағып қағып отырады. Бірақ мен бір поезда кетіп баратқанымда бір мынандай әңгімені естіп, бір түрлі болып қалдым. Он баланың отбасынан шыққан бір келіншек ауылға кетіп баратырген, Алматының бір нарынқол ауылына. Сонда айтып отырып, әңгімелесіп отырсақ айтады, апай, білесіз бе, біз 10 балалы отбасынан шықтық, дейді. Анам қайтты, дейді, әкем ғана қалды, дейді. Енді сол 10 ана, мен жалғыз қызбын, дейді. Ұлдар әкемді баға алмады, дейді. Енді мен сол әкемді алып кетуге бара жатырмын. Сонда менің әкем былай айтты, дейді. Қызым, бір әке 10 баланы тәрбиелей алады. Ал 10 бала бір әкені тәрбиелей алмайды екен, асырай алмайды екен деген уақытта,
мен сонда жүрегіме қатты ауыр тиді. Соны ойлап қарасақ, ол да баланы тәрбиелеп өстіріп, тек қана тудырған емес, тәрбиелеп жақсылап тұрып, кәдімгідей оны жаңағы айтқандай, міне бесіктен бастап тәрбиеге сындыру керек. Сыйлау, ата-ананы күту, не үшін деген. Ол енді мына кісілер өздері баланы туып отырған үкіметтен қолын созып отырғаннан кейін олар қандай тәрбие бере алады? Я дұрыс айтасыз. Ең бастысы сол отбасыларда бала-шағасының тәрбиесіне келетін болса, әке-шешесінің өзі бізге мемлекет міндет деп отырса, қолын созып отырса, бетер беру керек, жәрдемақы беру керек, бізге көптеген бір жеңілдіктер керек деген естіп жүрген бала ертеңгі күні не болады? Өзі сөйтіп өседі. Тек қана сол біреуден бір нәрсе күтіп отырады. Ондай пікірден айырылу керек. Оны теріске шығарып, осындай міне үлгілерді көрсетіп отыру керек деп ойлаймын. Дұрыс деп ойлаймын сіздердің жолдарыңыз. Ұлдана ханым, сізге сұрақ. Енді жаңағыдай бір жеңілдіктер туралы айтып кеттік қой. Осындай неше түрлі жеңілдіктерді пайдаланасыз ба сіз өзіңіз? Мен жаңағы айтып отырмын. Қоғамдық көлікте тегін жүресіз бе деген. Бір ақша үшін баланы табу, бала деген ойыншақ емес қой. Бала деген бір бұйым емес қой. Бүгін чемоданға салып, аузын жауып қойып, ертең шығара салатын, дұрыс па? Баланы табасыз өзіңіз үшін. Бала, мысалы, өзім ойлай, менің өзім түсінігім, бала бұл болашақ, біздің болашақтағы инвестиция. Бұлай айтқаныңызда. Дұрыс па? Бала өзіңіздің жаңа айтып өттім ғой. Бала деген біреуге міндетсінуі емес. Баланы біреу үшін таппайсыз. Өкімет үшін де таппайсыз. Бала өзіңіз үшін. Бала біздің байлық ол. Әр 10 бала табың, бір бала табың, ол бала сіздің балаңыз мысалы. Дұрыс па? Біреу үшін міндетсінбейсіз. Мен өзім әрдайым айтам, 10 бала болсын, 5 бала болсын, 6 бала болсын, оны міндетсінбе. Бала өзім үшін. Балаға өкімет беретін беріп жатыр. Мысалы, қазір алдыңғы соғыс кезімен, қазіргі кезді алыңызшы, соғыс кезінде әжелеріміз 10 баламен, 8 баламен, 15 баламен қалып, жер жыртып, қаншама ауыр жұмыстарды жасап отырды. Бабаларымыз соғыста болды, сол кезде де өсті ғой. Сол кісілеріміз қазір үлгіретінде бар ғой қазір ме, қасымызды. Қазіргі кезде барлығы бар бізде. Мысалы, енді балалар да сол шешесінің еңбектенгенін көріп өсті, өздері де көмектесті. Мысалы, мен ананың арманы балаларын болашағы. Балаларын болашағы қазір бізде барлығы бар. Тыныш өмір, күнделікті табыс, отбасыңыздағы бақыт барлығы бар. Соның үдесінен шығып баланы тәрбиелеп, қалай айтсам болады. Балаларды тура жолға салу керек. Мен өз түсінігім осылай. Ең басты парыз ғой. Ең басты баланың тәрбиесі. Бала бастан дейді ғой. Жарайды, жеке әйел күтіміне келетін болсақ. Енді бір бала тумаймын деп отыратындар да болады. Негізі фигурасын білдірмеймін деп. Енді сіздер өзіңізге қалай қарайсыздар? Спортпен шұғылданасыз ба қосымша? Жоқ, бала деген. Уақыт қала ма өздеріңізге? Меніңше бар ғой, мен бірінші балада жүрген кезде ойлайтын, баланы қатты жақсы көресің ғой, бірінші балаң. Содан кейін ойлайтын, келесі баланы қалай жақсы көресің, оны жақсы көрсе, мына баланы бір сатып кеткендей боламын. Жаспын ғой, мен солай ойладым іштейші. Сонда ананың жүрегі, менің қазір түсінгенім, әр балаға жетеді екен. Қазіргі мына екі айлық, мына 40-нан шықты балам, бетіне қараймын да, қалай сенсіз өмір сүрдім деймін ғой. Шын, қалай ғой, әр баланың, әр бала ана деген жақсы көріп, әрине жақсы көреді. Әр жаңа осы айтып өтті ғой, жанұяда ер мен әйелдің ауыз біршілігі болса, онда әйелде әдемі жайнап, көзінен нұр шашып жүреді. Сол, мен ойлаймын, әйел адам бақыты да, әдемілігі де содан деп. Сол бала шағасында деңіз. Яғни, туған сайын әйел адам құлпырат деген сөз, мінекі соның дәлелі сіздер бүгін сіздер. Рахмет. Сізше, Бану ханым, қосымша бір спортпен шұғылданасыз ба? Әлі үйдің бәрі спорт қой осы.
иә, арттарынан жүгіріп жүріп. Жоқ, мен өзім жастайымнан спортқа шұғылданып жүргенмін. Спортты жақсы көрем. Балаларды да кішкентай кезінен спортқа үйретіп отырмын. Міне, кішкентай балам да мына бәрі қазір жақсы жүзеді. Мынау фигурный катанияға барады 3-тен бастап, 3 жасынан. Иә, мынау ұлым да каратэға барады, теннис, үлкен тенниспен шұғылданады және қазір фигурный катанияға барады. Біз ана Қостанайға соревнованияға барып келдік. Мына кішкентай ұлым бірінші орын алды, мына үшінші орын алды. Мінекей. Соған ренжіп жылап бұл. Енді қатысқысы онша келмейді. Қыздарым үлкен тенниспенен, гимнастикаменен шұғылданады. Енді өзім білгенімді үйретемін. Өзімде спортпенен шұғылданам. Дастархан басында жиналғаннан кейін әрқайсының артынан барып сосын тамағын тауысу деген әдет бар ма сізде? Басынан балаларды біреу екеу болды ғой. Бағана жаңаға мен неге көп жүгініп отқаным, әр себебі ұқсастық біздің менталитетімізде бар олшы. Қазақ елде, жанұяда бізде мысалы үшін алдыңғы екеуін жақсылап тәрбиелеп, уақытымен тамағын беріп, уақытымен ұйықтатып, ойнатып, уақытымен сабағын оқы деп мен апамыз айтқандай күні бойы миын ашта оқы деймін, оқыдың деп. Бала өз ниетімен келіп оқыса, сол жартақ сағат оқыса, сол миында қалады. Содан кейін тамақты өздері қоямыз, саламыз. Олар жүгіріп шаршап келген, оны тамақ қалдырмайды. Сосын әдемі ойнап, әр тамақ дайындағанын өзін ойын қылатын. Біз картошқа аршып атқан кезде. Әрлейсіздер бұл? Анау әрлейтінмін. Қоян жасайым, анау ойып ал, бұлар шектері қатып қасымды. Сонда оны тамақ әзірлеп атқаның өзінде сондай болатын. Әзірлеп атқан кезде картошқаны аршып, овоштарды аршып атқан кезде неше түрлі жасап, бұларға ермек қызықтыру керек сөйтіп. Содан кейін тамақты одан пісіргеннен кейін неше түрлі әдемі форма жасап беріп, оны жұмыртқаның өзін әдемілеп жасап, қалдырмай бәрін жеп қояды. Қазір олардан кейін мына балалар тамақты өзіміз айтып тұрмын, мен қазақтың өзінде несі бар ғой, қоқым шашуға болмайды. Соны ол бәрі сақталынады. Ол шашып төгу, шетелде кинодай тамақпен ойнау, лақтыру деген бізде қазақта жоқ қой. Жарайды, рахмет сізге. Енді бағдарламамызды аяқтамас бұрын сарапшыларымызға тағы сөз берейік. Осындай үлгілі отбасылар Қазақстанымызда, осы біздің қазақ халқында көбейе берсін деген біз келеді. Өйткені үкімет тарапынан көп жеңілдіктер жасалып та жатыр. Сондықтан бұл жастарымызға үлгі болсын деп. Мен мысалы өзім үлкен отбасынан шықтым. Өкінішке орай ерте әкешеміз қайтты да, менің үлкен ең кіші болымда апаларым бізді бәрімізді өсіріп жеткізді. Оқытты, тұрмысқа берді. Сонда ауыз біршілік ол не қашан қалай болса да, сонда үлкен отбасының үйінде ол болады ауыз біршілік. Сонда өз балалар бір-біріне көмектесіп, әр қарай адам болып кетуге бауырмал болады. Сондықтан тек қана қолдаймыз осындай көп балалары бар отбасыларды, ананыларға қошеметтеп. Рахмет, Сәулет ханым. Ұлдана ханым, ауыз біршілік деді ғой, дұрыс. Бұлай қарап отырсақ, қазір біз өзіміз отбасымызда бір кішкентай бір қоғам. Қоғам дегенде ол бір кішкентай бір өздері қоғам. Неге бір-бірін таңертең тұр-тұр тез-тез, жаңағы мектептен қалып қойдық деп бір-бірін киінтіріп, үлкендері кішкентайларын. Бір-бірін алып кетіп қарап, бір тамақ жеп, бір столдың үстінде отырып, тамақ жеп, бір-біріне сен тамағын салдың ба, саған тамақ, бір-біріне тамақ беріп. Бір-біріне қарап өсеттіңіз, иә. Енді жастарымызға айтатыным, бала көп балалы үй базар дейді. Мысалы, көп бала өз үшін, әр ана әке шешенің табатын бала табу өздері үшін табады. Сондықтан осындай көп балалы семья көбейе берсін. Мына үлкен өзіміз әже болдық қой. Мысалы, мен екі немерем бар. Әжемін. Әже екен тағы, Ұлдана ханым. Осындай әже болып, небере сүйіп, шебере сүйіп, тек жақсылық. Осы отбасылы, көп балалық отбасылар көбейе берсін. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Қыдырәли мырза. Білетте бір кісіге бір қабылда өлмесіне кірейін деп отқанда, өзі енді үйленіп жатқан кезім,
соғысы мен таңды да. Жай танымайтын адамыз, бірақ өте бір сырлы аяқ болғаны, сыр кетпеген, сыр кетсе де сыны кетпеген бір әдемі келіншек, мен үлкендеу. Соғысы отырып та осындай деді, айналайын Қыдырәлі деп. Мен бірінші бала емес, бірінші мен мынандай қызмет жасап алайын, мынандай бизнес жасап алайын деп ұмтылдым деп, сол дұрыс екен деп ойладым деп. Қазір деді, менде бәрі бар және бірақ балам бар деді. Бүкіл үш теңге тұрмайды екен деді баланың қасында деді. Қазір ең үлкен өкінішім бәрі бар болса да, соның бәрін айырбастап берер едім тағы бір үш-төрт балаға деді. Соның есінде мықтап ұсташ, айналайын деп еді. Сол әлі күнге шейін есімде, және осы сөзді мен енді үйленейін деп жатқан үйленгендерге, жас бастап отбасын жанұясын жаңа құрып жатқан отбасылардың бәріне бақыт тілей отырып осы сөзді жеткізгім келеді. Дүниеде ештеңке басты емес, ештеңке тірек емес бір аладан басқа. Екінші дүние ол бала. Балаң көп болса, онда бірдеңені бітірдің деп ертең есептей аласың. Балаң аз болса, онда ештеңке бітірмедім деп ертең бармағын шайнап кетесің деген сияқты бұрынғы дана бабаларымыздан қалған сөздер бар. Сондықтан барлық отбасына көп бала тілейм. Әр баланың несібесін беретін жаратқан Алла, ол тура сөз. Сондықтан оның ертеңгі жағдайын бүйтемау, сүйтемау деген ол еріншек пен жалқаулардың өзіне өзі тауып алатын сылтауы, ашығын айтқанда. Сондықтан балаң көп болу керек. Балаң көбейсе отаның көбейеді, қазағың көбейеді, ұлтың көбейеді, және ертеңгі бақытыңнан үмітің көбейеді, сенімің көбейеді, берекең көбейеді айналып келген кезде. Сондықтан барлығы осы еліміздегі осындай кішкентай балапандардың бәріне Алладан амандық тілеймін. Өніп өсіп ата-аналарының ертең шынымен де бақытына көздерін жеткізіп, өніп өсіп қуансын деп тілеймін шын жүрегімнен. Баланың мәнінде, бағы да сонда олардың өсіп өнуінде, ертең немере шөбере шөпшек сүйгісін деп тілеймін. Бәрімізде аз дегенде, жоқ дегенде он баладан болсын деп тілеймін. Дұрыс айтқан, дейсің. Бүгін студиямызға келгендеріңіз үшін рахмет. Бала шағаларыңыз ертең биіктен көрінсін, үміттеріңізді ақтасын деймін. Біздің үйде осыншама көп бала болған жоқ еді осыған дейін. Енді сіздің үйлеріңізде де осындай қуанышты ойнап жүрген бала шаға көбейе берсін. Бір бала өзіңнің, екінші бала әйеліңнің орнын басады, үшінші бала халықтікі. Қытай халқында бар тәмсіл. Ал адамы қартайып бара жатқан Еуропа жұрты баланы алтын қорға балай. Бізде ше? Біз ұрпағымыз бен көктейтін еліміз. Балалы, базарлы отбасыларымыз көп болғай. Біздің үйге келіп тұрыңыздар.